24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің артистерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Елорда тұрғындары мен қонақтарына Тараз қаласының жарқын да белгілі суретшісі Леонид Брюмердің шығармашылық мұрасымен танысудың ерекше мүмкіндігі түсіп отыр. Заманауи өнер мұражайында өткен көрмеде автордың 60-қа жуық 1909 мен 1971 жылдар арасындағы кезеңде жасалған туындыларын көруге болатын еді. Леонид Брюмер үлкен дарын иесі ғана емес, сонымен қатар қиын тағдыр иесі. Ол Киевтегі көркем училищені тәмамдап, Санкт-Петербургтегі Императорлық көркем академияны бітіреді. Оның маңдайына кемел болашақ жазылған еді. Алайда өнердің шыңына жету кезінде жолын кескен Қазақ революциясы еді. Кейін Ұлы Отан соғысы басталып, оның этникалық неміс болғандықтан Павлодарға жер аударады. Түбегейлі өмірінің сынған тұсы соғыс жылдары еді. Ұлты неміс болғандықтан ол Қазақстанға жер аударады. Ол ұзақ уақыт бойы 14 жыл бойы Қазақстанда өмір сүреді. Кейін егде жасына жеткен кезде біздің қаламызға қоныс аударады. Осылайша оның өмірінің соңғы жылдары біздің қаламызбен тығыз байланысты. Бақытқа орай жер айдалып бара жатып, ол өзінің натюрморттар, Қырымның революцияға дейінгі үй-жайлары мен саяжайлары бар пейзаждар сияқты бұрынғы жұмыстарын алып кетеді. Бұл кескіндемелердің көбісі Жамбыл облыстық өлкетану мұражайының топтамасында сақталып, бүгінгі таңда елорда көрермендердің назарына ұсынылып отыр. Ол біздің жерлесіміз, яғни жерлесіміз тәрізді. Ол өмірінің соңғы 15 жылын біздің қаламызда өткеріп, шаһарымызға өзінің мыңдаған жұмыстарын тарту етті. Біз бір автордың көптеген жұмыстарына ие әлемдегі жалғыз қала шығарамыз. Жұмыстарымызбен және өзіміздің жерлесімізді мақтан тұтамыз. Көзінің тірісінде Леонид Брюмер көрме өткізіп көрмеген. Бұл бәлкім тұрғылықты жерін жиі ауыстыруында байланысты болар. Ол шағын өлшемді кескіндемелер жасаған. Себебі ол оның көшіп қонуына ыңғайлы болса керек. Брюмер фотоғағаз, шере, картон қағаз, тіпті кленкаға да сурет салған. Мұражай топтамасында екі жақты салынған картиналарында кездестіруге болады. Леонид Брюмердің экспозициясы елордаға Жамбыл облысының мәдениет күндеріне арналған іс-шаралары қатарын толықтыра түсті. Сондай-ақ Бейбітшілік және Келісім сарайының холында ерекше инсталляция орын алды. Мұнда өңір тарихы кітап беттерінен шығып, жан біткендей сезім қалдырды. Наша выставка, как сами видите, очень театрализованная. Көрме екі театр актерлерінің қатысуымен театрланған ерекше көрме болып отыр. Бұл Жамбыл облыстық өлкетану мұражайының көрмесі. Өздеріңіз білесіздер, 75 жылдық ал Тараз қаласының өзіне 2000 жылдан асып кетті. Бұл тарихи бай қалалардың бірі. Экспонаттар хронологиялық ретпен орналасты. Алғашқы қауымдастық кезеңнен Ұлы Отан соғысына дейінгі уақытта қамтыды. Тілек білдірген барлық келушілер сұхбат құрып, Бауыржан Момышұлы немесе Владимир Ленинмен суретке түсу мүмкіндігіне ие болды. Ал кешкісін Бейбітшілік және Келісім сарайының концерттік залы өз есігін ән және би бағалаушыларына айқара ашты. Біз бұл концертті Тараз қаласының тарихына арнап отырмыз. Бәрін концерттен көре аласыздар. Филармония бүкіл фольклорлық ансамбльдерімен, би топтарымен өз концертін ұсынады. Танцами, группами свой концерт покажет. Концертке Жамбыл облыстық сазгерлерінің туындылары шырқалды. Сонымен қатар күйлер, қазақ фольклорының маржаны халық әндері мен термелері де орындалды. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театры көрермендер назарына кеш қойылымын ұсынады. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы орган әуенінің кешін ұйымдастырмақ. Итальян әуенінің кешін Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрынан тамашалай аласыздар. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдени жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.